Қалада вакцинациялау жұмысы жалғасып жатыр. Нөмір бірінші қалалық емханада 88 тұрғын ревакцинациядан өтті. Сондай-ақ 112 ақтөбелік Pfizer екпесімен иммундалды. Бұл емханаға 76 мың тұрғын тіркелген жыл басынан бері екпенің алғашқы компонентін 18600 адам алса, 14 мыңы толық иммундалды. Ал қазір ревакцинация жүріп жатыр. Ревакцинацияға бізде биылғы жылға 270 адам жоспарланған. Әзірге медработниктерге, сосын полиция жұмысы сайтындар, мұғалімдер сол адамдарға. Жалпы тек биылғы, келесі жылы тағы да көбейтеді. Оның ішінде біз 88 адамға жалпы ревакцинация уже өткіздік. Өздері уақыттарымен келіп, енді жаңа-жаңа жұмыстарынан жіберіп, медработниктерден қазіргіде біздің емхананың қызметкерлері және мына қасымыздағы облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының медициналық қызметкерлері алып жатыр. Вячеслав Майсеев бұған дейін вакцинаның алғашқы екі компонентін алды. Бүгін қайта иммундау шарасына келді. Ол екпенің ауыр дертке қарсы бірден бір құрал екенін біледі. Защитит ли от нового штамма коронавируса омикрон? Вот это вот прививка. Алғашқы екі компонентті алғанымда аса қатты теріс әсері болған жоқ. Өзімді жақсы сезіндім. Мен екпеге қарсы адамдарды түсінбеймін. Дәл қазір жаңадан пайда болған омикрон штамына қарсы тұра ала ма, жоқ па деген сұрақ алаңдатады. Не де болса медицинаның күшіне сенеміз. Сондай-ақ американдық Comirnaty вакцинасымен жыл аяғына дейін 6320 адамды, оның ішінде 12 жастан асқан жасөспірімдер, жүкті әйелдер мен бала емізетін аналарды қамту жоспарда бар. Әзірге 112 адам иммундалды. Қатерлі дертпен күрес үшін бұл жұмыстар әрі қарай жалғаса бермек. Гүлсезім Әбдіжәлел, Жансая Әбдікәрім, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.